Астанада Сағадат Нұрмағамбетов атындағы Жасұлан республикалық мектеп базасында еліміздің құрлық әскерлерінің бокстан екінші ашық чемпионаты басталды. Онда 52 әскери қызметші қатысуда. Былғары қолғап шеберлері 56 келден бастап, 91 келге дейін және одан жоғары салмақтарда бақ сынайды. Чемпионаттың ашылу рәсіміне Қазақстанның еңбек сіңірген спортшылары Болат Жұмаділов пен Серік Сәпиев қатысты. Жарыс 4 күнге созылады.